табын істеп. Ана сол айтқандай нені кабинетті кеңейтеміз, бірақ бізде сол, может быть, ендігі жылы сол, где-то бір бірінші квартал үлкейтеміз оны. Анвар айтты, может быть, турникетке дейін деп па. Өйткені біз қазір здания бір пристройка соғып жатырмыз. Сол жаққа өткенде айтқанда бір мекемеміз осы жерден кетсе, 4-5 кабинет босайды. Әйтпесе мына жерде акимат пен маслихат сыймай отыр қазір. Сол. Қалған енді 18 біздерде өткенде замечание берілген, сол бойынша қазір жасап жатырмыз жұмыстарын, программа, іс-шаралар 18 жылы қабылданбаған екен, сол бойынша қазір жаңасын жаңартып жасаймыз. Басқа сұрақтар жоқ бізде? Мен өзім көрдім ғой, сіздер уже бірінші этажда анау кісілерді қабылдау үшін сондай нені дайындап істеп қойдыңыз. Енді бізде осы антикор лайф деген жоба бар. Осы антикор лайф жоба бойынша осы біз қала аудан әкімдерімен осындай тікелей эфирлерді өткіземіз. Енді тек қана сервистік акимат қана емес, басқа сұрақтар бойынша осы біздің анау көрермендер, біздің анау подписчиктерге қандай жұмыс істеліп жатыр, қалай президент тапсырмалар орындалып жатыр, сол туралы бізге да біздің анау жерлестерімізге қысқаша айтып берсеңіз аудан бойынша. Бізде енді негізгі жұмыстар бәрі сол ақпараттық жұмыстар жүріп жатыр. Әр апта сайын газетте осы жемқорлыққа қарсы түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Арнайы сенім телефоны қызмет етеді, телефон доверия. Open Space бізде жаңа өзіңізге айтып кеткендей, мен ол жерде бізде қазір шағым болғанымен қабылдағанда, осы карантинге дейін қабылдаған кезде жеке мамандармен 2 адамнан қабылдадық, но болашақта біз оны кеңейтеміз, жаңа айтып кеткендей. Ауылдарда, сельский акиматтарда әдейі бұрыштамаларда ашылып жатыр. Толық қазір біраз ауылдар жұмыс істеп. Ең бастысы соны енді халыққа дұрыс қолдана білуді үйрету. Өйткені бір жағынан әлі толық былай ашылып не істегенмен халық бәрін бір жалпы қолданып жатыр деп айта алмаймыз. Бірақ адалдық алаңы туралы да ақпарат бәрі беріліп жатыр. Жақсы түсіністік бар. Дегенмен де халық енді оны былай қолдануға үйрету, қалай не істеу, оны қосымша жаңа түсіндіріп жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Қысқаша сол, енді мобильдік топтарда бізде жұмыс істеген кезде осы жылдың басында ол да осы түсіндіру жұмыстары әлеуметтік желіде салынып отырады. Сіздерден келетін материалдарды, басқа да билбордтарды бәрі ілініп. Сол. Сосын Берік Әбдіғалиұлы, адал көмек бойынша да бізде жоба бар ғой. Сол адал көмек жоба бойынша сіздердің мамандарыңыз осы интернет арқылы халыққа енді олардың құқықтары бойынша туралы түсіндіру жұмыс жүргізіп жатыр ғой, да? Өткізіп жатыр ғой. Иә. Сосын бізде енді былай көмек бір бөлек, сосын әкім сағаты деген бар. Апта сайын 2 аптада бір рет бәрін түсіндіріп, мысалға бізде әкім болмаса орынбасары шығып отырады, әкім болмаса. Сондықтан ол жерде көптеген бізде тікелей сұрақтар, адал көмек басқаға бармаса тікелей әкімге қоя береді сұрақ. Енді бізде көп 100-200 адамдай максимум кіреді жаңағы неге. Ең белсенділер ғана ғой енді. Әлеуметтік бізде интернет көп тарамаған ауылдарда. Ол бойынша да жұмыстар жүріп жатыр. Акиматқа келген кісілерді сіз өзіңіз қабылдайсыз ғой. Сонда күнде көп емес шығар, енді қанша кісі келеді? Күнде 3-4 адам. Бізде көп емес, мен Жезді ауылына айына 2 рет барам өзім. Енді бізде халық негізінен Ұлытау ауылы кентімен сол Жезді кентінде шоңғырланған, ауданның жартысына жуық халық. Сондықтан бейсенбі сайын қабылдау, бірақ жұма Жездіге де барып тұрам.
Былай біздің апта барысында келген адамдарды қайтармаймыз. Мынау карантинге байланысты өткенде шектеулер қойылды, онлайн қабылдандырды. Әйтпесе келген азаматтарды біз әсіресе аудан орталығына басқа ауылдардан келгендерді оларды қабылдай береміз бейсенбі күні күтпей. Дүйсенбі болсын, сейсенбі болсын, одай жұмыстар жүріп жатыр. Ал жалпы жазылып келетіні бейсенбі күні бір көп емес енді 2-3 адам, 3-4 адам негізгі жездеде жиналып қалады. Жезділіктерді оларда сол 3-4 адамнан біз соңғы кезде мысалға жездеде проблемалар болды, тоқпен авария болып бір 3-4 күнде тоқ былай перебой болды жездеде. Арнайы бар, онда енді бір 30-40 шақты адам келді. Сұрақтармен претензия өзі бүкіл мекемелерді жинап, түсіндіріп, ақпарат бердік. Жездеде бұрыштама бар ғой, да, өзінің қызмет көрсетеді? Бар, жездеде бар, ол үлкен бұрынғы аудан орталығы, ол жерде жұмысын жүргізіп жатыр. Өткенде облыстық төрағада болды, департамент басшысы. Жездеде арнайы арыз бойынша. Сондықтан өзі де көрді. Сол. Жақсы онда, бірақ енді анау нені дұрыстаймыз. Білесіз ғой, анау жоспарда тұр. Тапсырма бар, сондықтан сол тапсырманы орындау керек. Ол туралы анау өткен жиналыста ВКС-та сонда әкімнің орынбасары баяндама жасаған, Алишер Елисұлы. Негізі адалдық алаңы бойынша кураторы Асылбек Жексенбайұлы. Енді оны қайтадан осы желтоқсанға қайтадан неге қойды? Күн тәртібіне кіргізді. Қайтадан сол бізді қарайды. Именно жаңағы сервистік акиматтар негізі облыс бойынша 4-5 жерде ғана қалды. Оның ішінде жаңағы сіздер де барсыздар, Балқаш, Қарағандыда ашады. Қарағандыда оларды жақсы еді. Енді осы бір-екінші аптада ашу керек. Сосын жаңа Қарқаралы, енді біз негізі есеп бергенде сонда айтқанбыз. Облыс акиматтың ақпарат бойынша осы жылдың аяғына дейін бүкіл жерде ашамыз деп. Енді сіздер уже кішкене астында аштыңыз, бірақ әлі ешкім негізі отырмай ғой. Бірақ енді сіз айтып отырсыз ғой, бірақ соғанда өте даже қажеті жоқ дейді. Өйткені сіз енді қазір сол астында ашсаңыз, сосын бүкіл каждый бөлімнен бір маманнан отырғызсаңыз, сонда олар күні бойы сонда отырады да, кісілер тосып. Кісі жаңа айттыңыз ғой, олар онша көп. Бізде сол только алдын ала жазылып, бізде айтып едім, 3-4 күн біз әрқайсысына персонально адамдарды шақырамыз. Қанша 3 адам жазылды ма, 4 адам приемный. Қай сұрақтар бар, соответственно, отделдер бәрі келіп, прорабатывает и бірге кіреді. Бізде енді солай. А так постоянно штаб отыру, енді ондай бізде не жоқ, поток. Халық енді бізде ауданда жер көп болғанымен халықтың саны аз. Сосын біз енді жаңағыдай 2 бөліп істейміз. Негізгі Ұлытау мен Жезді белсенді келетін приемға. Осы 2 ауыл. Қалған ауылдардан өте сирек келеді. Оларды өзіміз аралағанда кездесеміз ауылдарда. Сол. Все, түсінікті, Берік Әбдіқалиұлы. Все, рахмет. Енді іске сәт. Жақсы, сізге рахмет. Аман болыңыз. Рахмет.